Үкіметтің жуырда ғана өткен кеңейтілген жиында елбасы кейбір аймақтардағы жаңа нысандардың іске қосыла сала артынша тоқтап қалатындығын да қатты сынаған болатын. Президент оңтүстік Қазақстан облысындағы тоқыма фабрикасының мүшкіл халін мысал ретінде келтіріп өтті. Осыдан 2 жыл бұрын іске қосылған іргелі кәсіпорынның көп ұзамай тұралап қалуына мақта шикізатының жетіспеушілігі себеп болған көрінеді. Жылда 10 мың, тіпті 100 мың тонналап ақ алтын жинайтын аймақта мұндай проблеманың туу орынсыз. Ақиқатты айтылған сыннан шымкенттіктер қандай қорытынды шығарып жатыр? Тілшіміз біліп көрді. Оңтүстік арнайы экономикалық аймағында салынған бірнеше кәсіпорын бүгінде қаңырап бос тұр. 2010 жылдың қазан айында іске қосылған Окси текстиль фабрикасын қаржыландыруға 5,5 миллиард теңге жұмсалған. Жылына мақтадан 6 мың тонна жіберетін фабрикада 260 адам жұмыс істеуі тиіс болатын. Мұның барлығы тек қағаз жүзінде қалды. Президенттің өзі лентасын қиған Азия керамик зауыты да осындай күйде. Проблемасы жаңағы месторождениесі жоқ болған, даму банк мен инвестордың арасында келіспеушіліктен болып, соттасып банк ол заводты өз меншігіне алған болатын. Мынау Окси текстиль фабрикасы бұл бойынша оның жаңағы шикізаты жоқ, оның айналым қаржысы жетпегендіктен оған несие ұсындық жаңағы айналым қаржысы болу үшін. Әрине бұл оның кредитор банктер келіспеді оған. Жалпы мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыру үшін тежеп тұрған тағы бір кедергі жауапты мамандардың тірлікке атүсті қарайтындығы. Мәселен, бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша аймақ кәсіпкерлеріне биыл бірде бір грант берілмеген, ал кейбір пысықайлар бюджетті сауынды сиырдай көреді екен. Мемлекеттік бағдарламаларды іске асыру аясында бірқатар заңбұзушылықтар анықталып, ағымдағы жылы 9 ай көлемінде 64 қылмыстық іс қозғалған. Бизнестің жол картасы аясында 2 заңбұзушылық және үдемелі инновациялық индустриалдық даму бағдарламасы бойынша 1 қылмыстық іс анықталған. Бөлінген қаржыны бірқатар лауазым тұлғалармен мақсатсыз жұмсалу деректерімен байланысты немесе бюджетті қаржыны жымқырумен байланысты болып табылады. Тоқтап қалған екі нысанның тамырына қайта қан жүгірту үшін қазір жаңа инвесторлармен келіссөздер жүргізілуде. Билік пен бизнес өкілдері бір ымыраға келсе, Окси текстиль фабрикасы мен Азия керамик зауыты қайта тірілетін күн алыс емес. Тек бұл ретте алдыңғы сәтсіз қадамдарды қайталаудан алақ болу керек. Нұржан Мергенбай, Нұрлан Нұрбеков, ұлттық арна, оңтүстік Қазақстан облысы.